ақпанның тоғызы күні тахауахтанов атындағы облыстық драма театр ғимаратында қала әкімдігі азаматтар үшін қоғамдық қабылдау ұйымдастырады сол күні таңертең сағат оннан түскі бірге дейін кез келген тұрғын алдын жазылмастан жеке сұрағымен келе алады ақтөбеліктердің сұрақтарына ұсыныс тілектеріне қаланың мемлекеттік мекемелерінің басшылары жауап береді оның ішінде білім бөлімінің жер қатынастары тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы сәулет және қала құрылысы жұмыспен қамту кәсіпкерлік жолаушылар көлігі ауыл шаруашылығы бөлімдерінің тұрғын үй қорын есепке алу секторының басшылары бар сондай ақ өз сұрақтарыңызды жергілікті полиция қызметкерлеріне мемлекеттік кіріс басқармасының тұрғын жинақ банкінің және тұтынушылар құқықтарын қорғау басқармасының өкілдеріне қоюға болады